Al şimdi tağı da ayta getirdin ya, en manızdı surak. Osu 30 yılın itogı, biz mino, Resey'nin otarşılığından şıkpay jatıp, ya, Kıtay'ın otarşılığına kırıp jatırmız. Oğan köp söz söylemey, men sizge kazır sındırıp köreyim, özüm közkarasım boyunca. Mina, memleketimiz kazır hükümet bolıp tır, ya. Kim baskarıp jatır? Ең басты мысалы қай мемлекет болса, парламент болу керек, исполнительный атқару органдары дейді, жалпы президент болсын, кабинет министров және сот системасы. Біреу де жұмыс істемейді. Мына Назарбаевтың кесірінен қандай жасалынған система? Система отыр ең үстінде Назарбаев. Оның қасында Назарбаевтың 3 адам отыр. Иә. Президент Тоқаев қазір, оны ол Назарбаев 3,5 жыл бұрын қойған екен президент боласын деп я, шешкен. Бір, екінші, мынау биліктің рычагтары кімдердің қолдарында тұр қазір? Мінекей, тағы да қайталаймын. Назарбаев, Тоқаев, Кәрім Масимов, КМБ басшысы және қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев. Осы 4 азаматтың қолында бүкіл билік. Енді кімдер бұлар? Осыны анықтайық. Назарбаев өзі ашық айтып жүр, анау құшақтасып Си Цзиньпинмен біз ағайынбыз деп. Си Цзиньпин бұған менің туған ағам деп құшақтап бетінен сүйіп отырады қашанда кездессе. Былай да көріп тұрмыз біз қарым қатынастарын. Бұл ешқай жерге бармайды, Еуропаға, Ресейге бармайды. Соңғы 1-2 жылда тек Қытайлармен құшақтасып сүйісіп жүр. Тоқаевқа келсек. Тоқаев 1923 жылы туған. 1970 жылы институтта оқып жүргенде жарты жыл Пекинде практикада болды. 79 жылы 10 ай болды практикада Пекинде. 85-91 жылы 6 жыл посольство СССР Пекинде жұмыс жасады. Сөйтіп мінекей қорытынды шығару болады. 7 жыл 3 ай Тоқаев Китайды өткізді. Қытаймен байланысты болды. Сол уақытта да. Бір. Екінші азаматқа келейік мінекей. Кәрім Масимов. 1965 жылы. Википедияда айтады. Қазақ дейді, по-другой информация ұйғыр дейді. 1988-1989 жыл Қытай тілін Пекин институтында оқыған. Одан кейін 89-91 стажировка өткен. 2 жыл. 1992-95 жыл Қазақстанның коммерциялық структураларда Қытайда және Гонконгта жұмыс жасады. 3 жыл. Қорытындағанда мінекей 5 жыл өмірін Қытайда өткізді. Келесі маңызды фигура мынау Ермекбаев Нұрлан. 1963 жылы туған Шымкентте. 1996 жылдан 2001 жылға дейін бірнеше бизнес структураларды басқарған және Халық банкінің өкілі болған Пекин қаласында. 5 жыл. 2001 жылдан 2004 жылға дейін дипломатикалық қызметте Қытай Республикасында Сингапурда қызмет атқарған. 2012 жылдан 2014 жылға дейін Посольство Республики Казахстан КНДР-ді басқарыпты. Және Вьетнам КНДР. Қорытындысақ, 10 жыл өмірі бұл кісінің Қытаймен байланысты. Бұны ақпаратты Википедияда табуға болады мінекей. Мен бұны ойлап тауып жатқан жоқпын. Мінекей, 10 жыл өмірін Қытайға берді. Мына аталған азаматтардан тағы да бізде бір адам бар. Ол кабинет министрінің басшысы Асқар Мамин. Не атқарып жатыр дейсіз ғой? Ол таңертең 4-те оянып, Қытай тілін шұғыл түрде үйренем деп қимылдап жатыр. Құрғалам деп қорқып тұр. Мен бұл ақпаратты не үшін айтып жатырмын? Мен қазір түсіндіргім келеді мына халыққа. Мына
yerde basıp aldı osı ұйымдасқан қылмыстық топ Назарбаев, Тоқаев, Карим Масимов, Нұрлан Ермекбаев. Бұлар бізді Қытайдың отаршылығына алып бара жатыр. Бұған тағы да дәлел болып тұрған мынау Қытайдың посолының сөзі жақында айтылған. Тыңдаңыздар. Вы знаете, вообще китайско-казахстанских отношений развиваются на самом высоком уровне за всю историю наших двусторонних отношений за последние 27 лет дипломатических отношений. И сегодня, благодаря личному участию и стратегическому руководству лидеров наших стран, наши отношения развиваются небывало быстрыми темпами, стремительными темпами. Мына жана сизге берген акпарат жана те мына олардын истери бизге жакшы көрсөтүп тур. Назарбаев, Токаев, Карим Масимов, Нурлан Ермекбаев Кытайда болгон убакыттарында кытайлы арнайы кызматтар менен жалданган. Завербованный спецслужбами дейді, орысша айтқанда. Елімізді басқарып жатыр қазіргі уақытта Қытай Республикасының шпиондары. Назарбаев, Тоқаев, Карим Масимов, Нұрлан Ермекбаев. Мына соңғы арысында жарыстары осыған байланысты шығар деймін. Себебі қару бостан бос жарылмайды. Осылай көп болып, үлкен қойма жарылды. Қазір әлсіретіп жатыр, көріп жатырмыз. Қорғанысымыз да әлсіреп жатыр, экономикамыз да әлсіреп жатыр. Қай салаға келсек те, біз қоғам, ел, мемлекет әлсіреп жатырмыз. Осы шпиондардың арнайы істерімен байланысты ол. Оны ашық айту керек. Бұған дәлел мынау заң шығарылды кезінде. Мынау жерлер сатылсын деп, шетелдіктерге. Шетелде сатып алатын жерді немістер сата алмайды, япондар. Қытайлар, олар кіріп жатыр. Оған дәлел мынау 52 завод кіргізіп жатыр. Оған дәлел мынау қарызды Қытай беріп жатыр аямай. Қарызға батырып жатыр біздің елде. Енді мынаның бәрін түсініп тұрып, көріп тұрып, біз қазақ халқы үнсіз отыратын ешқандай қақымыз жоқ. Біз күресуіміз керек. Ертеңнен бастап, 6 шілдеден бастап шеруге шығуымыз керек, тоқтамай шығуымыз керек. Ертең де арғын болама қай бір сәті түсет, біз шерулерге шығып мына жүйені құлатуымыз керек. Мына қылмыстық топтың қызметін доғартуымыз керек. Билікті өзіміздің қолымызға алу керек. Бұнда қорқатын, сасатын, ұялатын ештеңесі жоқ. Сұрақ бірақ тұр, былай. Не біз қазір ел болып қаламыз, не біз мынау Қытайдың отаршылығына кіріп кетеміз. Егемендігімізден айырыламыз, тәуелсіздіктен айырыламыз. Сондықтан батылдық жасайтын уақыт келді, батылдық жасайық. Қазақтың бар екенін, қазақтың мінезі бар екенін көрсетейік. Ертең еліміздің әр аймақтарында, қай болса да қалаларда шығуымыз керек. Мынау Нұр Отанның офистерінің алдына, мынау акиматтардың алдарына митинг өткізіп, шеру өткізіп, талап біреу: Нұр Отан, Назарбаев, Тоқаев, Карим Масимов, Нұрлан Ермекбаев қызметін доғарсын. Кетсін өз еркімен, аман тұрғанда. Билікті өзіміздің қолымызға алып, өзіміздің тағдырымызды өзіміз шешеміз. Жаса қазақ, еркін қазақ.